Жаңа күн, жаңа миллиондар медитациясы. Жайғасып, медитация позасында отырыңыз. Кеудеңізді тік ұстаңыз, көзіңізді жұмыңыз. Тыныс ала бастаймыз. Терең дем аламыз. Дем алғанда молшылық, байлық, позитивті өзімізге тартып жатырмыз деп елестетеміз. Ал дем шығарғанда негатив, өкпе, ренішті шығарып жатқанымызды елестетеміз. Осылайша 3 рет терең дем алып, дем шығарамыз. Енді денемізді босаңсытамыз. Аяқ бұлшық етін, дене бұлшық еттерін босаңсытамыз. Енді төбеңізден, вселеннаядан жарық алтын түстес сәуле басыңыздан бастап, омыртқа жотасы арқылы денеңіздің барлық бөлігіне тарап жатыр деп елестетіңіз. Бұл сізде ақша потогы ашылып жатыр. Оны бар денеңізбен, бар сезім мүшелерімен сезініңіз. Жаңа күн сізге жаңа табыс, жаңа миллиондар, жаңа қуаныш алып келетінін бар сезім мүшесімен сезініңіз. Осылай 5 минуттай отырып визуализация жасаңыз. Жайлап бұдан соң көзіңізді ашып, медитацияны аяқтаймыз.